115 жылдық тарихы бар темір жол. Арыс қаласындағы жалғыз темір жол вокзалының жұмыс жасап келе жатқанына бір ғасырдан аса уақыт болған. Бірнеше елдер арасында байланыс жолы болған қала сондықтан да 9 жолдың торабы деп аталып кеткен. Тарихи нысан бүгінде қайта жөндеуден өтіп, танымастай өзгеріп отыр. Темір жол вокзалының жаңа келбетін көргіңіз келсе, арнадан алыстамаңыз. Арыс қаласындағы басты тарихи жерлердің бірі Арыс темір жолы. 115 жыл қаланың көркеуі мен өсуіне куә болған нысан. Орын алған жарылыс салдарынан темір жолдың торабында орналасқан 60-тан астам қызметтік техникалық ғимараттар, көптеген тұрғын үйлер зақымдалған болатын. Қысқа уақыт ішінде Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізіп, уақытында аяқтаған. Қала тұрғындары үшін маңызды нысанның жаңа кейіпке енуі өте қуанышты жағдай. Ал енді бұл тарихи жағдайына алып қарасақ, мынау біздің менің артымда тұрған осы Арыстың ең бір ескілікті орны ол теміржол вокзалы. Бұрын бірінші деп аталынатын сол бірінші Арыс вокзалы 1904 жылы патшалық Россия кезінде Николайдың уақытысында салынып жұмысқа қосылған, содан бері бұл бірнеше рет өзгерістерге еніп, қазір ең соңғысы осы биылғы жылғы өзгерісі. Ал енді ол алғашқы салынған кезде өте бір көркем жасалған, сапалы жасалған ғимарат еді. Ол жыл келе оның түрлі жағдайларға байланысты сәл-сәл былай төмендеген уақытысында болды. Уақытысында оны жөндеген сымақ болып, бірақ олар өз деңгейінде болған жоқ. Ал енді қазір мына қазіргі тұрған жағдайды Самұрық-Қазына қоры қолға алып, мына тұрған таза табиғи тастан жасалған алаңды, мына субұрқақты, мынандай бағаналарды, түнгі жарықты, мынандай көгалдандыру, гүлдендіруді өз қолыменен осынша адам көзі тоярлық, қуантарлық жағдайға келтірген ол осы Самұрық-Қазына қоры деп мен солай түсінемін. Ғимарат іші толығымен заман талабына сай жасалған, күту залы жайлы, таза, жақын уақытта шағын асхана да өз жұмысын бастамақ. Электронды терминал жұмыс жасап тұр. Естеріңізде болса, Қазақстан теміржолы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының төрағасы Сауат Мыңбаев келіп, теміржолдың бүгінгі жағдайымен танысқан болатын. Жіті қадағалау нәтижесінде ғимарат ерекше дизайн мен сапаға ие болған. Бұған дейінгі тарихы жайлы қала қариясы айтып берді. Бұл қала бүткіл одаққа белгілі, одақтық деңгейдегі, дәрежедегі теміржолшылар қаласы болатын. Сол теміржол саласы өзінің жетістіктерменен бүткіл халықтың құрметіне бөленіп, бұнда ең алғашқы осы революцияны бастаған Калининнен бастап, бүткіл патшалар аялдап, тұрып, көріп, баға беріп кеткен жерлер бұл. Бұл қаланы алғашқы болып құрылған кезде не бір елді басқарып жүрген азаматтар өзінің еңбегін, үлесін қосқан. Қала атағын алғандан кейін ең бірінші бұнда бірінші қатысы болған Всеволод Троян деген азамат ет, ол осындағы су тапшылығын жақсартамын деп, осыны көгалдандырамын деп көптеген еңбектерін сіңірген. Іргетасы 1904 жылы қаланған темір жол вокзалының іші сырты толық жаңартылған. Ең бастысы, ғимараттың тарихи сәулеті сақталып, ұрпаққа көне жәдігерлердің бірі болып қала бермек. Аруна Пернебек, Ғалымжан Ерназаров, Айға қоғамдық телеарнасы.